Солтүстік Қазақстан облысының Ленинградская ауылында қуыршақ таш шығаратын 5, асфальт өндіретін 1 зауыт болса да, ондағы халық әлі күнге тақтайдай тегіс жолға жармай отыр. Былтыр 3000-ға жуық тұрғыны бар ауылдың жолдарын жөндеуге облыс бюджетінен 182 миллион теңге бөлініп, жұмыстар басталған еді. Алайда тендерді ұтқан мердігер ескі асфальтты қырып, оны сатып пайда табумен ғана шектелді тұрғындар. Ал бетонның жоқтығын сылтауратып, жұмыстарды орта жолдан қалдырды деп ашулы. Содан бері шаң жұтып отырғымыз деген жұрттың мәселесін әріптесім Айгүл Мырзағалиқызы тыңдап қайтқан еді. Бұл Петропавлдан 300 шақырым жерде орналасқан Ленинградская ауылы. Мұнда 3000-ға жуық тұрғын тұрады. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл көлік жүретін жол. Алайда ауылдың ішіндегі 8 километр жолдың тек 1 шақырымына ғана асфальт төселген. Бірақ ауылдың өзінде қиыршық тас шығаратын асфальт өндіретін міне мынадай зауыт бар. Алайда тұрғындарға жол салып беретін ешкім жоқ. Өйткені мұнда өндірілетін өнім Қазақстанға емес Ресейге жіберілетін көрінеді. Былтыр мамыр айында тендер ұтқан Гавр компания серіктестігі шілденің соңына дейін жолдарға орташа жөндеу жұмыстарын жасауы керек болған. Алайда мердігер тек мектеп пен балабақша орналасқан көшенің жолын жөндеген. Ал қалған көшелерге тек қиыршық тас төсепті. Қар ергенде мынау сас, су белуардан келеді, аяқ алып жүруге болмайды. Мына жеңіл машинамен жүргенде машинаның ходовкасы, доңғалақтар бәрі кетеді. Машина проедет, это клубы. Осы жолмен бір көлік жүріп өтсе, бірден шаң көтеріледі. Біз сол шаңмен тыныстаймыз. Балалар мектептен үсті басы кір болып келеді. Ақша бөлінді емес пе? Неге жол жасалмайды? Ал Петропавлдық Гавр компания басшысы телефон арқылы мән-жайды түсіндірді. Айтуынша, былтыр елімізде асфальт жасауға қажет бетон болмаған. Оның үстіне облыстық әкімдік жол жөндеуге бөлген төлемді алдын ала бермеген екен. Сәйкесінше жұмыстарды белгіленген уақытқа дейін бітіре алмаған. Алайда ауылға асфальтты келер жылға дейін төсеп беремін дегеніме әкімдік көнбеді деп отыр. Шенеуніктер болса жұмысын адал атқармады деп компанияны сотқа беріп, олардың жасаған жұмысы үшін тек 67 миллион теңге беріпті. Ал ауылдық әкімдік бұл мәселені енді жыл соңына дейін шешеміз деп отыр. Қазір құжаттар барлығы дайындалды. Облыс бюджетінен 100 миллион теңге бөлінді. Конкурстық жұмыстар 1-1,5 ай көлемінде өтеді. Оны күту керек. Жолдарды биыл жөндейміз. Негізі жобалық құжаттамалық смета 200 миллион теңгеге жасалған. Ал бір жылдан бері шаң жұтуға мәжбүрміз деген тұрғындардың шыдамы таусылған. Қиыршық тас пен асфальт өндіретін ауылда тұрып, тегіс жолсыз отырудың өзі ақылға қонымсыз дейді олар. Айгүл Мырзағалиқызы, Талғат Нугманов, Информбюро, солтүстік Қазақстан облысы.